Һәм без дәвам итәбез. Менә төбәкләр турында сораган идек. Төбәкләрдән балалар килә аламы? Төбәкләрдә адымнарның филиалларын ясап буламы дип. Һәм менә төбәкләрдән бер вәкил Иваново шәһәрендә, Иваново шундый урыс шәһәрендә тарихи яктан күпчелек руслар гына яши торган шәһәрдә татар телен укытучы Гөлнара Шакирова. Ул шулай ук полилингвистика турында сөйләячәк һәм менә шундый Татарстаннан читтәге төбәктә татар телен укыту, татар телен өйрәнү өчен балаларга стимуллар булдыру турында чыгыш ясаячак. Гөлнара, сине күрүемә бик шатмын. Хәзер синең чыгышыңны көтәбез. Әгәр презентациям булса, демонстрацияны куша аласың, рәхим итеп, сүзне сиңа бирәбез. Хәерле көннәр! Сезне Иваново татарлары сәләмли. Минем экранны барыгызда күрәме? Күрәбез, әйе, рәхмәт. Экран күренә, яхшы. Хәзер башлап җибәрәм. Башта үзем белән таныштырып узасым килә. Менә безнең мәктәбебез инде 93 елдан бирле эшли. Ул менә обновленный апгрейд узганнан соң татар мәктәбе Чебешләр цыплятки дип атала татарская школа Иваново. Безнең Иваново шәһәрендә татарлар 10 меңнән артык. Шуңа күрә татарлар урысларадан соң бара, аннары инде Украина һәм башка халык, милләт халыклары. Шуңа күрә безнең автономиябез зур. Автономиябез күп кенә чараларда катнаша, алар телдә укыта, шулай ук милли чараларны да уздырабыз, һәм сабан туйлар, һәм башка күп төрле чараларны, милли чараларны уздырабыз үзебезнең регионыбызда. Әйтеп үткәнемчә, менә 13 ел дәвамында Иваново шәһәрендә татар телен укытам. Үзегез белгәнчә, чит регионда урыс телле баланы стимуллаштыру бик авыр. Мәсәлән, менә син татар телен бар өйрәнергә, сиңа татар телен өйрәнергә кирәк дип әтисе йә әбисе бабае китергән кеше балалар бу. Һәм балалар гадәттә бу миңа нәрсәгә кирәк дигән сорау бирәләр бит инде. Чөнки урыс регионында татарча ни өчен сөйләшергә, нәрсәгә ул миңа дигән сораулар гадәти хәл. Һәм шул татар телен өйрәткәндә мин башка методиканы кулланам, мин китаплар белән гомумән укытмыйм. Һәм бу еллар дәвамында укыткан арада мин үз тәҗрибәмне булдырдым. Чөнки минем сравнительная вот эта полилингвистика есть, так как я преподаю в Ивановском государственном университете русский язык. Һәм минем менә студентларым бары тик чит ил студентлары гына, ул Африка, Азия, Вьетнам, Китай, Европа илләреннән һәм кайбер Ганна, Америка ягыннан да килүче студентлар. Аларның әлбәттә телләре төрле. Тик менә мин шуны аңладым. Әгәр дә син үз телеңне, әдәби телеңне яхшы беләсең икән, башка телләрне син бик җиңел өйрәнәчәксең. Һәм менә әгәр дә сөйләм телен беләсең икән, дөрес итеп сөйләшә беләсең икән татар телендә, сиңа бер нәрсә дә комачауламый башка телләрне өйрәнергә. Чөнки син телнең системасын беләсең. Шуңа күрә мин телне өйрәткәндә балаларга менә сез хәзер грамматиканы өйрәнәсез, хәзер сез хәрефләрне өйрәнәсез дип башламыйм. Чөнки чит региондагы балалар өчен стимул кирәк татар телен өйрәнергә. Ул бит алар өчен өйдә сөйләшеп үсә торган тел түгел. Алар өйдә дә татар телендә сөйләшми, чөнки әти-әниләре Ивановда туып үскән. Аларның гомумән сөйләшерлек кешеләре юк. Әби-бабайлары гына кайчандыр менә Татарстаннан, Нижний Новгород, Астраханнан күченеп килгән монда эшләргә һәм калган. Шундый татарлар. Шуңа күрә күргәнегезчә, менә татар китаплары бик күп татар теленнән, тик берсен дә мин дәресендә кулланмыйм. Һәрбер дәресем минем 3 сәгать дәвамында бара. Беренче сәгате ул әлбәттә менә
шундай патриотик яқтан, милли мәдени яқтан баланы стимуллаштыру, балаға мине өзіңнің татар болуың белән ғұрырлану стимуллары болсын үшін түрлі презентациялар, видеолар көрсәтәм. Оларның минем татар тілін үйренесім килә деген мине шундай хисләрен булдыру өчен мин һәрбер дәрескә, һәр дәресемне презентация белән упаковываю, то есть мне каждый урок упакован полностью. Это видео, это презентация, это лексика, но не в большом формате, и это слова, которые нужно учить. Щенки, херкенне сіз күн сайын диярлік бишішер, унышар сіз үйренсегіз, сізнің үшін бұл мұна деген стимул болар, татар тілінде сіз яқшы сөйлешірсіз деп, презентациялар, видеолар ердемінде олар ұл сөзлеріні бектес үйрені. Көргенің үшін мұна фотографияларда, балалар көп күні шараларда қатнаша, үлкеде, хәм мұна башқа регионларға шығып, шығышлар ясы. Олар өз милләте білен ғұрырлана, шыңа көрі олар рус тілінде, өзлерінің мәктеплерінде бик матур иттіріп презентовать ете ала өзлерін. Мин татар милләтінден, мин татар тілін үйренем деп, олар өзлерінің милли яқтан білгішліклерін көрсәте. Шынки көп күні татар милләті вакиллері өзінің, татар тілі әйе, әйе мен татар, менім әбі бабайым татар деп күні әйте. Олар енді тарихи яқтан да біле көп күні фактларына, шынки біздің дәрісләрі бізді тарих, фольклор, хам башқа моментлар қолланыла. Көргенің үші біздің дәрісті мені балалар язып қына ұтырмай, деге ғадәтті мені қазір сіз язасыз, қазір сіз ұқисыз, деп әйтілер минимал. Шынки балалар ұйын формасында да балаларның дәрісінде, балалар дәрісті біздің бит ұтыра түрлі еште. Мәселен, онда 7 ештен олып, 14-15-16 ешке қадар бағалар. Шуға көрі, хәр бағаға да бұ қызық болырға дейш бет. Шуға көрі, мен ойынларыны да, формаларыны, форматларыны да ешке қорап ясым. Шуны да әйтіп ұтасын келі, бағаларыны, міне, тіліні үйренуге әгіне қойтарып қалдырға керек түгіл бағаларыны, мен, міне, тотар, менім тотар болуым, бұл бік мүхім, шынки мен жәмғиетке бік көп файда кетірем деген моментларыны да көрсетірге керек. Шуға көрі біз міне регионлар ұздырған шараларда гіл балалар білен, хәм міне еш үсмірлер, менім татарскі молодеж да бар, міне олар да барлық татар шараларындағына түгіл, міне орыслар, международный форматта ұзған шараларда, конференцияларда да қатнаша. Шуға көрі олар өздері турында матур иттіріп сөйлей біле, рекламировать ете біле өздерініме. Міне, көргені кіші олар сабан тұйларда да қатнаша. Мен бұл тұрыда статьяларда яздым, в научных журналах, так как это мое исследование в этой стези, да. Міне, балаларына мен нешік міне стимуллаштырам. Балалар келе менің бірінші дәрісіме. Олар көздерін оқайтып, қорап тұралар енді ұқытушы нәрсе етірмейкен деп. Ұқытушы әлбәтті татарша сөйлешмей, шынки татарша олар оңламай. Дәрісімні әлбәтті мен русша башлап жіберем. Хәм мені мақты башлайым өз тілімні. Ребята, а вы знаете, что согласно ЮНЕСКО в мире есть 14 языков, зная которых можно на 2/3 понимать этот язык и говорить на нем деп. И вот единственный из всех тюркских языков только татарский деп башлайым. Представляете, какая на вас ответственность? Потому что, зная татарский язык, вас поймут во всех точках мира. Вы можете представить деп башлайым. Шынки мына олар оңларға тиеш. Не үшін олар татар тілін үйрене? Татар тілі бит ол мына урамға шығып қазір мен нәрсе ішлеймін ол татар тілі білен мына рус регионында деп әйтушілер болашақ бетіндей ме? Мен оларға айтам, мен сіз базарға да барып қайта аласыз. Базарда Әзірбайджан, Түркменістан, хәм башқа түркі халықлар ішлей.
Сіз анда мене сонларны ішітіп барағыз мейдем. Сонлар біздің дір-түрлі. Тілдер біздің бік көп жіпләрі тұташқан. Түркі тілдерінің, барлық тілдерінің жіпләрі тұташқан. Тек шуны да айтып ұзасым келемей, балалар. Сіз тіліні үйренгенде, рус тілінде ұнытмағыз. Рус тілінде біздің бік көп татар тілдері, татар тілі сөзлер. Мәселен, мен олар білен ойынлар ойнем. Мен мақсус үст карточкаларымды болдырдым. Карточкалар түрлі матур иллюстрациялар білен ясалған. Хәм карточкалар остында сөздер язылған. Мәселен, штаны, хәм башқа көпкіне, камыш, анда көпкіне рус сөздері, татар сөздері, шипши татар сөздері, хәм мені ғарәп тілдерінен кірген сөздеріні қолланам. Хәм карточкаларыны жейіп қоянды. Хәрбір баланы кейтіріп әйтем. Мәйтем, қаралым, мұнда бик көп карточкалар. Как ты думаешь, какие слова из них в русский язык попали с татарского языка? Чинки мне была зеленая башлагаш, ушок кота. Как? Штаны – это не русское слово, это татарское, дилер, мәселен, имя? Хэм мне кубкене мне шунды моментларны балаларға курсету керек. Олар аны курсет, олар аны аңлы башлы. Демек, минем тілім бик шунды бой, рус тілінде де шуның қадар татар сөзлері болғаш, менім тілім бік кереклі деп табалар. Шуңа көрі оларға бік қызық мәне бұл ойынлар, қатты түрлі викториналарына ұздырып қолмай біз, регионда ұзған шараларда біз «Капни глубже, найди татарский» деген, мәселен, проект ұздырабыз. Хәм мәне ол проектқа біздің түрлі милет вәкілләрі келе, хәм мәне ол ойынларын ойнағаш, олар шоқ қатып кете. Ғымымен, олар шынды неге келе, нәтижеге. Оказывается, в русском языке очень много татарских слов. Значит, вот это высказывание «капни любого русского, найдешь татарина» деген высказывание дерюсти китюшлер барыма. Хам мене тарихи яқтанда біздің ілімтебіз бар дегенні көрсетесім келе. Шынки мене біздің, мәселен, Иванов өлкесінде, хам мене хәр бір шәхәр Ивановы янында Ярославль, Кострома, хам башқа көпкіне шәхәрлер, Золотое кольцо шәхәрләрі біздің татарлар білен бик көп ілімтеде тұра. Шынки татарлар мында көшініп келген ғана халық түгіл. Мәселен, бик бұрынғы ауылар бар. Хәрбір шул регионларда, хәм ауылларының есімлері татар тілінде. Мәселен, кенешмі. Ол кенг шешмі деген сөзден олынған. Хәм мәне анда татарлар, фин-угурлар да тұрған. Шоу көрі біздің мәне, мәселен, қазір мәдәни юрт түзілі, шул юртта біздің татарларға барышланған музейда болдырылашақ. Шоу көрі біздің татарлар әлімтәді ешігенге көре, біз экскурсияларға да, бейрәмлерге да бір-бірі бізге еребіз. Мәселен, Кострома шәхәрінде бік көп урамнар татарскі слабада, татари деген мене, шынды көп урамнар бар. Хәміне балаларға айтам. Көресіз ме? Сізнің мұнда көбігізнің бұрынғы әби-бабайлары ешеген. Древние захоронения даже есть на арабской вязи, написанные татарские слова. То есть вот настолько нужно углубиться, чтобы заинтересовать ребенка, чтобы ребенок захотел изучать татарский язык. Если давать поверхностную информацию, это не будет интересно. Им нужно давать ту информацию, которая актуальна сейчас. Например, ты изучаешь свой город, а ты найди там, вот, например, что-то связанное с татарами. Мен оларға айтам, мәселен, менім студентім бар еді Чехиядан. Чехия студенті рус тілін үйрені, менім университетті хәм шында айтам. А вы, мен оларға танышқанда айтам, здравствуйте, меня зовут Гульнара Ильгизовна, я преподаватель русского языка. И олар менім есім фамилиямны бик ауырданғына айталарын. Шынки, олар бетінді қияфетке ұрысқа ұшыған апайын, нешептір, нендейдір есім әйткен деп қорап тұралар енді. Хәм мен аларға айтам, я по национальности татарка, мой родной язык татарский, но я хорошо знаю русский деп башлай менді дәрісімді. Хәм шында Чехиядан келген студент әйті,
Гульнара Ильгизовна, а вы знаете, у нас в магазинах продается татарский соус. У нас есть даже в музеях отдельные аспекты, изучающие прям по каким-то предметам татарский народ. Хамне, эгерде щит региондағы ғына түгіл, әшит ил студентлары да татарлар білен қызықсынай кән, бұл бетінде демек, бұл бізнің кішкенегіне жену біз. Шоға көрәміне өз тілі бізні матур еттіріп, өз тілі бізні тәмлі еттіріп берсек, башқа милләт вәкілләрі де сіздің тіліні үйренуге келешек. Шынки менім группамда, мәселен, мені қазіргі уақытта 25 бала, шының 4 баласы шипши рус балалары. Бір қыз 6 яшында меня келген едім, айтам, нәрсеге сен татар тілін үйренуге келдің дем. Ол айта, а мне очень нравятся песни Элвина Грея. Я хочу понять, о чем эти песни. Ғафу етіңіз. Шоға көрі мені татар тілі қарбір кішіге не ішіндір керек. Шоға көрі балаға да не ішін сенға татар тілі керек дегенні оңлатырға керек. Бұлайғана бала үйренмейшек татар тілі. Мені сені әбейін бабайын кетірді де, мені мен қат татар тілін үйренем деп келушілер жоқ. Ғымымен, оларның стимуларда біті, олар, ну, икінші, үшінші дәріске келмәске де мүмкін, шынки китаптан нәрсе оқып отырырға бұл тіліні білмейм де, оңламайым де деушілер бар. Шоға көрі, милли тәрбиеге де мен үстінлік берем, шынки бізнің татарларының ғұрып-ғадәтләрі бет ислам дині білен бәйлі. Біз ислам дініне ойрым дәрісілерді ұздырабыз, бізнің дәрісілерге хәзіретлерді келем. Бізнің татар тілі мектебі ол міне тіл ұқыту бойынша ғана түгіл. Татар тілінде театральный студия, татар тілі мектебінде шулай бию түгерегі де бар. Татар тілі түгерегінде федерация күрешінің де федерациясы орнашқан. Балалар бар яқылапта татар мұхитінде. Шоға көрі балалар театрларда қатнаша, балалар бейрем шараларында қатнаша, олар міне Иваново шәһәріндегіне түгіл, башқа үлкілерге шығып та, өз театрларымызды қоябыз. Хәм бұл біздің үшін бик зур жиңу деп ойлаймын, шынки шет рус регионында татар тілін балалар міне рәхәтләнеп үйренулері біздің үшін, міне менім үшін шәхсен бик міне рәхәт моментларының бірсі, шынки балалар шабып келе дәріске, балаларның көзләрі яна. Бұл дүрістен де міне методиканы өзің болдырсаң, өз регионыңа қарап, шет регионларда башқа методика керек. Шынки татар мұхитінде ешеген баланың, хәм шет регионда ешеген баланың мұхиті түрлі. Шынки мұнда языковая сфера, именно вот языковой объект, который может поговорить с другим, в принципе, его нет. Мұнда бит бір кішіде, міне, әйдегіз әлі, қазір бүгін татарша сөйлесіп боламыз әлі деп, үйде күтіп отырушы жоқ. Шулай міне, мектепте де барса да русша ғана сөйлесі. Шуға көрі, хәр бір баланы, мен әлі шулай оқ стимулаштырам, әгер де сен яқшы үйренсең татар тілін, мен ел сайын сәләтке жіберем, сәләт лагерларына, хәм милләтім хазинәләре лагеріна, ол идел ұйышмасы ұйыштыра тұрған лагер. Шулай оқ міне бик зур проект әзірдәне қазіргі вақытта. Любой язык при изучении должен попадать в ту сферу, где откуда он корнями. Грубо говоря, если ты изучаешь английский язык, ты едешь в Британию, классический британский слушать и говорить. Шоға көрі мені бұл проектіні менінде үш ел дәуімінде ясым. Қазіргі вақытта мені балалар, үйренген балаларына, татар ауылларына, экскурсияға түгіл, мені татар ауылларына кетіріп, олар тіліні үйреніп, шул, міне, татар халқы ауылда бетінде сен білен бір кіші русша сөйлешмешек, демек сенің мұнда выбор жоқ, сен ғымын татаршағына сөйлешексің әбейлер, бабайлар білен. Хәм міне мұнда миллиш оқалфақ ұйышмасы ердемінде міне миллиш аралар білен тонышып, балалар шуда отна бойы еша бұл мұхитте
татар тілін үйренешек. Хәм мені шит регионнар бәлке қушылыр бұл проектқа, хәм мені бұл Татарстанға да плюс болыр деп ойлам, шынки Татарстанда ауыллар алға таба барсын үшін, ауыллар өзлерінің туристик яғын яқшырсын үшін бұл яқшы метод деп ойлам, шынки ел сайын хәрбір регионнан 10-шар, 20-шар, 30-шар бала келіп татар мүхитінде ешіп кетешек. Шынки лагерді ешіп өгіне жетмей, шынки лагерлерді балалар барбір татар тіліне көші. Ауылларда шепші татар тілінде сөйлешуші ғойлелерді ешіп. Бұл менің ойлауымша бүтін түрлі момент болар, балалар енді татар мүхитін міне ауыл міне быт, деревенский быт, именно вот этот быт как раз таки объединяет, они научатся работать, они научатся говорить только на татарском языке. Шыма көре міне, әгерде методикам білен қызықсансағыз, менің білен үлімтегі шыға аласыз, мен өзімнің методикамны көрсете алам. Шынке методикамда менің татар тілі міне грамматик яқтан ғына үйренілме. Татар тілі тарих яқтан үйренілі, фольклор яғынан. Балалар біздің жырлы біле татарша матуриттіріп, бейі біле, шыма көре татар... Мен матур еттіріп татар тілінде сөйлеші алмасам да, мен өзімні татар етіп хис етем, деп еруші балалар білен, мен бек құрырланам. Шынке шит регионда яшавші балаларға бұл көпке ауыррақ берілетірген момент Татарстанда яшавші балаларға қарағанды. Рахмет, бек зор. Гүлнара, күнінде тоушы сүндірмеген, зенхар сүндіріп, біз тұрауын. Тұрауын. Трови. Я давай тебя Гүлнара бик зур рахмат сиңа, бик мен килешә торган үзем әйткән кебек фикерләр яңгырады. Аеруча менә бу һәр бер төбәкнең үзенең методикасы дигән, чөнки һәр бер төбәкнең үзенең җәмәгатьчелеге һәм аның үзенең үзгә бер үзенчәлекле бер менталитеты дияргә дә була. Телгә, мәдәниятке қараш һәм аңа мөнәсәбәт төбәкләрдә әлбәттә бик айрыла, моны Татарстаннан читкә киткән саен ныграк аңлыйсың. Аннары монда безнең Рәхәтнең комментариясында ниндидер каты бәхәсләр бара. Ландыш апа, сезгә дә кабаттан сорау бирделәр, менә сезнең чыгыш узганнан соң Мәскәү институтын искә алдыгыз, андагы студентлар турында хәбәрегез бармы, Мәскәүдә туып үстеләр микән дип, әгәр җавап биргәзер булсагыз, телдән дә яки комментарий белән дә җавап бирә аласыз. Һәм Гөлнараның менә бу соңгы фикере, татар мохитендә татар теле практикасын булдыру идеясы һәм фольклор һәм башка ярдәмче әсбаплар белән татар теле мохитенә чумдыру, татар телен өйрәтү методикасы ул миңа да бик мендә дә кайта вастаба. Менә инде комментарийга да язучылар бар, кабат личкага язалар. Бу ханым оттып Гүлнара, тагын бер кат бик зур рәхмәт.